Полицияға қарсылық танытып, жағасын алатын азаматтарды қатаң жазалау қажет дейді. Үкімет басшысына сауал жолдаған сенатор Бектас Бекназаров. Депутаттың айтуынша, заңның үстемдігі мен қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ететін қызметкерлерді соңғы кездері әйелдерге дейін көшеде сабайтын болды. Мәселен, соңғы 5 жылда полицияға бағынбай әкімшілік жауапкершілікке тартылғандар қатары 10 есеге өскен. 2011 жылы 78 адам болса, биыл жарты жыл ішінде 804 адамға жетіпті. Ал құқық қорғаушыларға күш қолданамын деп сотталған тұрғындар саны 4 есеге артып отыр. Сол себепті полицияның құзыретін әлі де күшейту керек. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 378, 379, 380 баптарындағы билік өкілін қорлау, оған бағынбау және оған қатысты күш қолдану үшін жауапкершілікті көздейтін нормаларын зерделеп, полиция қызметкерлеріне көрсетілетін қарсылық үшін жауапкершілікті өзге билік өкілдері санатынан бөлек бекіту қажет.